Баршаңызға тағы да қайырлы таң, құрметті көрермен қауым, басталған жаңа апта сәтті болсын. Біздің бүгінгі құрметті қонағымыз көптеген халықаралық ән байқауларында қазақ елінің, қазақ өнерінің абыройын асқақтатқан күміс көмей, жез таңдай әншіміз, Қазақстан жастар одағы сыйлығының лауреаты Гауһар Қаспақова бүгінгі біздің құрметті қонағымыз. Қош келдіңіз. Қайырлы таң. Таңғы көңіл күйіңіз, жалпы жағдайыңыз қалай? Барлығы жақсы ғой? Барлығы жақсы ғой, дағыдай. Керемет. Өзіңізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Жақында ғана сіздің жаңа бейне клипіңіз жарыққа шықты. Құттықтаймыз. Осы бейне клипіңіз жайында бір-екі ауыз айтып өтсеңіз. Рахмет. Енді бұл бейне баянды онсызда несі тыйымы көп қыздар да ата-бабамыз әрқашанда сыйлап, неге төрге шығарып, қыз баланы қонақ деген еркелетіп, сөйтіп өсірген болатын. Сол себептен кейде ұлымда не қылады, ренжиді. А неге маған емес, а неге Айзереге арнадыңыз деген сияқты да әнді. Білмеймін енді сондай қыз бала қонақ болғандықтан. Осы бейнеклипті түсіргенде жөн көрдіңіз. Әннің аты? Қызым менің деп аталады. Қызым менің деп аталатын жаңа ән, жаңа бейне баян. Олай болса, қазір осы бейнеклипті барша көрермен назарына ұсынайық. Одан кейін әңгімемізді, сұхбатымызды ары қарай жалғастырамыз. Ұлттық арнаның эфирінде Гауһар Қаспақованың жаңа бейне баяны. Тамашалаңыздар. Қолда
басынша сені Алла тағала. Қазым менің қуанышым, шаттандырған, шалқытқан. Біздің үйдің әтірісін, әтірісін аңқытқан. Қазым менің, мінекей, құрметті көрермен қауым, Гаухар Қаспақованың жаңа бейнебаянын тамашыладық. Әдемі екен, әдемі көріністер, әдемі кадрлар. Қызыңыз Айзереге арнадыңыз, иә? Сонымен қатар жақындаған әлеуметтік желіде қуанышты бір жаңалықпен бөлістіңіз. Айзере қызыңыз бір оқуға түскен екен, иә? Осы жайында өзіңіз тарқатып айтып берсеңіз. Айзере қызым қазір жасы 12-де, 6-шы сыныпты бітірді. Енді 6 жастан барғандықтан ертерек білім инновациялық лицейіне оқуға түсті, Тараз қаласындағы. Керемет. Құтты болсын. Рахмет. Ал Мұстафа қайсынып тұқиды? Мұстафа, олым, ол екінші сыныпты аяқтады, жасы 8-де. Олды сол әпкесінің басқан іздерімен келе жатыр. Жақсы. Жаңағана орындалған ән, қызым менің әннің мәтінін біздің әріптесіміз ақын Олжас Қасым жазған екен. Жоқ. Біздің мендегі мәлімет сондай? Жоқ, Жадыра Дәрібаева жазды. Жадыра Дәрібаева, иә? Жақсы, қателік болып тұр енді менің атарапынан, кешіріңіз, айыптаңыз. Ал енді Гаухар ханым, жалпы қазір енді шығармашылығыңызда бұдан бөлек қандай жаңалықтар бар? Жаңа әндер жазылып жатқан шығар? Енді қазіргі таңда сондай үлкен ізденістемін. Менің табиғи болмысыма келетін жақсы әндерді іздеудемін. Сонымен қатар Самал тобындағы Самал деген жігіттен бір-екі ән алып, сөзін Дилбарам Маликова деген ақын қызымыз жазып берді. Осы екі ән қазір жазылу үстінде. Жаңа әндерді күтеміз. Гаухар ханым, осы сіздің шығармашылығыңыз жайында сөз қозғаған кезде менің бірден есіме түсетіні сіздің орындауыңыздағы асқақ сондай бір керемет ән, қысмет әні ойға оралады. Сізден кейін дәл осы әнді бабына келтіріп, нақышына келтіріп, ешкім орындаған жоқ, ешкімнің бір батылы бармайтын сияқты. Қалай ойлайсыз, неге? Енді жас өнерпаздар орындап жатыр ғой енді. Еліктеп дегендей, ол жайт мені өте қуантады. Жалпы енді бұл әнге келетін болсақ, айтқан етін, бұл өте шоқтығы бейік, өте қиын ән. Бұл әнді орындайтын болсаң, бірде-бір иірімін бұзбай, қаймағын бұзбай, өтір нүктесіне дейін, тура мен саған қалай үйреттім, тура солай жеткізуін көрек. Жеткіз алсаң орында, жеткіз алмасаң тиіспе деп. Сонда да енді батылым барып, орындап шықтым. Осы әнді қайтадан бір жаңартып, жаңаша өңдеуде жарыққа шығару ойыңызда жоқ па? Шынды айтсам, жалпы бұл әннің өңдеуін жасаған Бағлан Омаров деген ағамыз. Өте жасау барысында өте қатты қиналды. Өйткені эстрадаға ненің жа дәстүрлі әндерді салу? Салу оңай емес. Оңай емес, өткені өлшемі болады, өзінің жаңағы, қазағымыз енді айқайлап айта береді ғой, созып дегендей. Музыкада өлшем деген болады. Сол неге өлшемге алып келу өте қиын. Сол себептен халық әндерін, жалпы термелерді неге эстрадаға салар алдында әбден ойланып толғанады. Яғни бұрынғы қалпында қала береді дейсіз қой, сөзіңізден аңғарғаныңыз. Иә, солай қалады. Сіз кезінде Шәмші Қалдаяқов атындағы халықаралық ән байқауында лауреат атандыңыз. 97-ші жылы Жас қанаттың бас жүлдесін алдыңыз. Сіз жалпы осындай конкурстарда
тәрбиеленген, сол жерден тәжірибе жинаған әншісіз ғой. Жалпы конкурс деген осы кейінгі жас әншілерге егер қатысатын болса, не береді осы? Сол кездерде жиі еске алатын шығарсыз. Жас кезде жалындап тұрған сол байқауларға қатысқан кезіңізді. Енді шынымды айтсам, қазір сахнаға шығу өте оңай болып кетті ғой. Ешқандай іріктеу жоқ. Баяғда өзіңді әнші деп мойындату үшін сондай жарыстарға қатысып. Міндетті түрде қатысу керек болады. Иә, сондай болатын. Қазір енді бірек бейне баян жасасаң, сонымен хит болады шыға келеді. Өкінішке орай. Ал енді қандай жақсы тұстарын атап өте аласыз қазақ эстрадасының бүгінгі таңда? Көңілді көтеретін әндер көп. Сіз енді алдағы уақытта осы сұранысты өзіңізге деген артыру үшін ән өнеріндегі сәл бағытыңызды өзгерту ойыңызда жоқ па? Стилді өзгерту дегендей? Жоқ, ондай ой менің ойымда жоқ. Себебі мені көрермендерім түсінбей қалатын шығар. Енді сол өзімнің табиғи болмысыма келетін жаңаға табиғи өніме бояуыма келетін әндерді таңдауға тұрсамын. Жақсы. Біз сізден жаңа әндер күтеміз, тағы да жаңа бейне баян күтеміз, Гауһар ханым. Рахмет сіздерге. Таңғы уақытыңызды бөліп студиямызға келгенсе, көптен көп рахмет сізге. Сіздерге де рахмет. Құрметті көрермен қауым, Таңшолпан бағдарламасында қонақта болған, көптеген халықаралық ән байқауларында қазақ елінің, қазақ өнерінің абыройын асқақтатқан Қазақстан жастар одағы сыйлығының лауреаты Күміскөмей жезтаңдай әнші Гауһар Қаспақова. Ұлттық арнадан ұзап кетпеңіздер, қазір біздің эфирімізде шағын ғана аңдатпа, одан кейін Таңшолпан елорда төрінен жалғасады. Ал біз келесі сағатта тағы да тікелей эфирге қосыламыз. Алыстамаңыздар.